тіл жанашыры, журналист, жазушы Эрнест Төрехан 75 жасқа толды. Қазақстан ұлттық арнасының Таңшолпан бағдарламасы мерейтой иесін құттықтап қайтпақ. Аға, сәлематсыз ба? Қалыңыз қалай? Ой, ой, аман сесім ба? Мерейтойыңыз құтты болсын, аға. Қазақстан ұлттық арнасының гүлшоғын қабыл алыңыз. Рахмет, көп рахмет. Аға, сіз уақытын өте тиімді пайдаланатын адамдардың қатарынансыз. Жиын тойға сирек баратын, жазудан қолы босамайтын қаламгер. Мынандай туған күнді, мерейтойды қалай атап өтеді? Жалпы мен өзімнің бойымда қасиетім дабыраны көп жақсы көрмеймін. Орыстарда волк одиночка дейтін сөз бар. Сол сияқты жалғыз жұртым. 70 жылдықты өзім саналы түрде атамай өттім. Өйткені жазып ана қолым тимей жатты. Оның үстіне мен біреуді құлағына сүйреп әкеп, мен үшін қуан, маған қол шапалақта деген нәрсені мен аса ұнатпаймын. Егер халық шын ұлы жазушы болсам, олар өздерек шақырады. Өздерек дуылдатып алып кетеді. Әдебиет саласына келмес бұрын 60-шы жылдары құрылысшы мамандығының құпиясын меңгерген Бозбала Қазақ мемлекеттік университетінде білім алған. 1966-63 жылдары әскери борышын өтеп кейін оқуын сырттай жалғастырды. Шығармашылық жолы Лениншіл жас газетінде басталған жас маман, корректор, жауапты хатшының орынбасары, бөлім меңгерушісі қызметтерін атқарды. Торғай, Маңғыстау облыстары ашылғанда сол аймақтарға аттанып, мұнайшылардың өмірімен жақын танысты. Нәтижесінде көлемді шығармалар өмірге келді. Бір сұхбатыңызда кез келген туындыңызды ерекше бір толғаныспен ұзақ уақыт жазатыныңызды айтқансыз. Мысалы, Ескендір мен Роксана туындыңызды 17 жыл, ал Алматыда Күн ашық туындыңызды 14 жыл жазғансыз. Қазір қандай шығармалар жазылып жатыр? Көп жағдайда кімсің деп сұраса, кәсібіңді қандай деп сұраса, етікшімін деймін. Етікшінің тіршілігі ғой менің. Ертең-ертеден отырам, содан асама діңкелегенше жазып жазамыз. Бір нәрсенің өзі бір күшке де түйін тастаған кезде, ой, кітаптың негізгі фабуласы, сюжет. Айтайын деген ойым. Бір кітап жазылғаннан кейін бір ой айтылу керек қой. Шахматтың тілімен айтқанда цвет нот дейді. Мысалы, 40 жүріске шахмат уақытым алды, мысалы. Е, 40 жүрісті 3 минутта жасау керек. Сол сияқты уақыттар, ал мына жерде ойда жазылатын нәрселер әлі өте көп. Соларды, солардың біразын ең керек-керектерін алдыға салдым. Қазір мен екі роман қатар жазып отырмын. Біреуісін орыс тілінде жазып отырмын. Мәскеу мемлекеттік университетінің философия факультетін тәмамдаған Эрнест Төрехан ұзақ жыл жазушы жалын баспаларында Қазақфильм киностудиясында жұмыс істеді. Қазақ тілі қоғамын құруға белсене араласып, ана тіліміздің аясын кеңейтуге үлес қосты. 1990 жылы халықаралық қазақ тілі қоғамының вице-президенті, сондай-ақ осы қоғамның Ақ жарық атты газетінің бас редакторы қызметін атқарды. Жазушының алғашқы кітабы Хан Тәңірі 1978 жылы жарыққа шыққан еді. Одан кейінгі Алтын шеңбер, Таудан түскен із, Ер кезегі, Алыстағы ақ қала, Ескендір мен Роксана, Алматыда күн ашық шығармалары қазақ әдебиетіне қосылған сүбелі дүниелер. Таудан түскен із повесті 1982 жылы республикалық жастар конкурсының жеңімпазы атанса, Алыстағы ақ қала романы үшін Мұхтар Әуезов атындағы сыйлыққа ие болды. Қаламгерлігі, қайраткерлігі бағаланған Эрнест Төрехан Қазақстан республикасының тәуелсіздігіне 10 жыл, Астанаға 10 жыл, Қазақ тілінің қаһарманы төсбелгілерімен марапатталған.